Хабарыбыздын соңунда спорт жаңалыгын Актаулык дзюдошу Европа оюндарынан жүлделі оралды. Күш құрылымдар арасында өткен Португалияда ұйымдастырылған бәсекеде Жандарбек Кенжин күміс медаль жеңіп алды. Жандарбек Кенжин жарысқа ішкі істер саласының қызметкері ретінде қатысқан Португалияның Брага қаласындағы бәсекеде жерлесіміз 3 кездесу өткізген іріктеу кезеңдерінде Испания, Франция елінің спортшыларын жарыс жолынан ығыстырған, ал финалдық алаң иесімен болған белдесуде қарсыласқа есе жіберген. Үшін схваткам сол португалец елінен сол азаматымен күресіп, сол кішкене екінші схваткада бір қол жарақатын алып, сол себепті кішкене қиындау болып, осы жарысқа барып келдім, өте қуаныштымын. 10-15 жылдың арасында осындай үздіктен кейін осындай дәрежелі екінші орын алғаныма өте қуаныштымын. Болашақта жоспар енді жалғастырамыз. Келесі жылы Америкада Еуропалық ойындар болады дейді. Сол ала қаласа соған дайындалып, алтын алып келуге тырысамыз. Европа ойындары жыл сайын өтетін байрақты бәсеке. Кәрі құрлық сайысы биыл 47 спорт түрінен ұйымдастырылған. Қазақстан дзюдо құрамасы сапында Жандарбек Кенжин татамеге шықты. Ел атынан жалғыз барып жүлделі болған балуанға бапкерлері де ризашылығын білдірді. Қазіргі таңда осы қолға алынып отыр ғой, Европа ересектерден сосын жағы ветерандардың арасынан да үлкен жарыстар ұйымдастырып қазір солардың рейтингілері күшейіп жатыр. Оларға да жаңа Масспорт международный классы беріліп жатыр. Сол сияқты. Енді мына среди полицейских, енді өзі ішкі істер бөлімінде жасағаннан кейін спортқа жақын болу керек. Сондықтан осы дзюдоны кезінен таңдап келгеннен кейін осы дзюдодан енді мына осы таңда жаңағы үлкен жарыста күміс алып келіп отыр. Бізге мақтаныш. Жандарбекке көңілім толады, иә. Себебі мұнда Еуропа үлкен жарысқа Жандарбек бірінші рет барып тұр. 10 жыл перекордан кейін, үзілістен кейін. Көңілім толды әрине. Еңбек бағаланды. Португалиядағы күштік құрылымдар арасындағы Еуропа ойындары әлі де жалғасып жатыр. Алдағы күндері маңғыстаулық боксшылар да шаршаланға шығады. Ақсындар табылды. Амангелді Тұрахмет, Дидар.